Және соңғысы, ерлік қазақтың қанына сіңген қасиет, қасқағым сәтте жүректің әміріне бағынып, басын бәйгеге тігетін, парызы мен қарызын адал атқаратын арда азаматтар ғана тәуекелге бара алады. Жол полициясының капитаны Ғазиз Байтасов сондай ел үшін туған ерлердің бірі. Ол Тараздағы қанды оқиға кезінде ел тыныштығы жолында шейіт болды. Халық қайсар ұлын қашанда ұмытпайды, ерлігін ұлықтайды. Ғазиз Байтасовтың қазасы күллі қазақтың қабырғасын қайыстырды. Ол өз мүддесін орындап, қанды ол қылмыскерді құрықтады. Өзекті өртейтін сол өзінің өмірін қиды. Қапыда қан жұтып қалған отбасында ойысып орны қалды. Тас түскен жерге ауыр әрине, бірақ ұрпаққа үлгі, ұлтқа ұран ерлігі ескерусіз емес, даңқын дәріптейді дүйім жұрт. Батырға тән бұл биіктік тек Байтасовтай батыр ұл ғана бағындырар еді. Басына деген мейірім өте күшті еді. Ол бірінші отбасын қатты санайтын, балаларын жақсы көретін екі баласын. Мектепке баратын уақытта, келетін уақытта келіп көріп кетеді әшейін, кетіп баратыр ма, келе жатыр ма дейді. Бізге ерлік емес, баламыздың өзі керек еді. Енді халық бағалап жатыр, ел бағалап жатыр. Халқы батырларын ұмытпайды. Ақордада ел тәуелсіздігінің 20 жылдығы мерейтойына орай өткен салтанатты жиында Таразда орын алған қанды оқиға кезінде ерлік танытқан Ғазиз Байтасовқа елбасы жарлығымен халық қаһарманы атағы берілді. Елбасы наградасына Ғазиз Байтасовтың жары Гүлжамал Тажиеваға тапсырды. Бұл мемлекеттік награда тек қана менің жұбайымның емес, бүкіл құқық қорғау органдары қызметкерлерінің бағасы жоғары бағаланған деп есептеймін. Болашақта мынау халық қаһарманына иеленген Байтасов Ғазиздің ұлдары Арманжан мен Әділжан папасы сияқты отан сүйгіш батыр болады деп сенімдімін. Өсер ел өжет тірлікті өнегетеді. Досқа адал, отбасына жанашы жан, өз ісінің құлы еді. Тәртіппен талапты тең қойған өзгеден ерек жан еді. Ғазиз осы қырынан ғана көрінді. Әріптестерінің пікірі бұл. Ғазиз өзі кішкентай кезінен оқу жағынан талай бірге болдыған мінезі өте тәртіпке жақын жігіт еді. Тәртіпке, ол халыққа жақын адам еді өзі. Халыққа жақын. Үлкендердің сөздерін тыңдап, жас балаларға ақылын біліп айтып жүретін. Үгіт насихат, мынау тәртіпке келтіретін балалар, жас балаларды өсіп келе жатқан. Халық үшін өлімге бас тіккен Ғазиз Байтасовтың ерлігі ертеңгі ұрпаққа үлгі. Өз көре алмаған қызықтарын қос қолына көруге жасын деп тілейміз. Тек нағыз ердің ғана қолынан келетін қадамға барған асыл азамат Ғазиз Байтасовтың бұл ерлігі ұрпақ жадынан мәңгі өшпек емес. Тараздан Нұржан Мегімбай, Тимур Сейілхан, Қазақстан ұлттық арнасы.